Тәуке ханның жеті жарғысы бойынша қазақ тазының құны бір құлдың бағасымен теңестірілетін болған. Ал аңшылыққа машықтанған аузы қасқырдың дәмін білетін тазы қыздың қалың малын беруге дейін жарайтын. Кей жерлерде бір тазы елу жылқының орнына жүрген. Қазақтар тазыны құдайдың сыйы деп көтермелеп, көк дауыл деп те атайтын. Тазының қасиеті жайында Сәкен Сейфуллин сары алақа жұмыртқалаған кезде бір жұмыртқаны тазының күшігі жарып шығады. Ол құмай тазы деп аталады. Оны тапқан адам құдайдың сүйікті құлы болып табылады деп жазып кеткен. Қазақ тазы шығыс әлемінің ежелден келе жатқан еттерінің бірі. Біздің заманымызда 1000 жыл бұрын оңтүстік Қазақстандағы тастарға қашалып салынған суреттер қазақ тазының бейнесін көрсетеді. Қазақтардың тазыға деген құрметі биік болған. Оны ешқашан жайлауда жалғыз тасып кетпеген. Киіз үйдің бір бұрышынан арнайы орын беріп, құмай тазы деп еркелететін. Ол бетке ұстар аңшылардың ажырамас бір бөлігі болып есептеледі. Ашаршылық кезде тазының бір ауылда асырауға шамасы келетін. Тазы өте ақылды, таза. Атақты зерттеуші ғалым Аркадий Слуцкий тазы ұстаған аңына да ұқыптылықпен шабады. Ол ұстаған аңын таламай, азаптамай, тіпті тістерінің ізін де қалдырмай, бас салған сәттен қатты сілкіп, жұлынын үзіп жіберетін. Жұлынан кеткен хайуан қиналмай, бірден көз жұмады. Тазының қазақ тарихында да алар орны маңызды болған. Бірде Кенесары хан Арқытөбе жерінде 700 жігітті жайратып, қалшаны басып алады. Қырғыз манаптары Кенесарға арнай шабарман жіберіп, қалшаны босатып беруін өтінеді. Сол сәтте Кенесары хан қалшаны босатып беремін, тек орнына көк дауылды бересіңдер деп өз шартын айтқан екен. Көк дауыл сол кезде 9 ғасыр алған қазақ пен қырғыздың ішіндегі атақты таз болған. Қазіргі таңда қазақ тазының тұқымы азайып барады. Қазақ әрбір жануардың қадір қасиетіне қарап құрметтейтін болған. Дала заңын жетік меңгерген ұлы бабаларымыздың ашылмаған сырлары қаншама.